Саламатсыздар ма? Бүгін сіздерге ғылыми зерттеу негіздері пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ғылыми ақпараттарды іздеу, жинау, өңдеу деп аталады. Бұл тақырыпта біздер бұл ғылыми құжатта және басылымда деген не, бағдарлама іздеу жүйесі дегеніміз не, ғылыми техникалық патенттік ақпарат, ғылыми әдебиеттермен жұмысты ұйымдастыру деген мәселелер төңірегінде өз қозғайтын боламыз. Біз өткен сабақтарда естеріңізде болса тарих ғылымының зерттеу әдістерімен таныстық. Енді осы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізе отырып сол жалпы ғылыми құжаттар, ғылыми басылымдар деген не, патенттік ақпарат деген не, авторлық құқық деген не, осы ғылыми зерттеу жұмыстарының саласында жеке кездесетін ұғымдар туралы сөз қозғаймыз. Жалпы ғылыми техникалық ақпараттары бар және оны қолдануға сақтайтын нысаны ғылыми құжаттар деп атайды. Яғни ғылыми техникалық ақпараттары бар және оны қолдануға сақтайтын. Осы ғылыми құжаттардың ішінде, яғни мәліметтерді ұсынуына байланысты былайша топқа бөлінеді. Мынадай топтарға: бірінші, мәтіндік құжаттар, яғни кітаптар, журналдар, есептер, тарих қалады. Екінші, графикалық құжаттар, сызбалар, схемалар, диаграммалар, аудиовизуалдық, мысалы жазба баспалар, кино, видеофильм деген сияқты. Және машина оқытатын, немесе микрофото тасығыш, электронды тасығыштық құжаттар болады. Сіздердің мектеп қалады деп айтамыз ғой, құжаттардың өзін бастапқы және кейінгіге деп екіге бөледі екенбіз. Яғни бұл да неге олай бөледі десек, бірінші бастапқы деп отырғанымыз зерттеулер мен әзірлемелердің тікелей нәтижелерін жаңа нәтижелері, яғни жаңа ғылыми ақпараттар тікелей нәтижелер. Ал кейінгі бір немесе бірнеше алғашқы құжаттарды талдау және оны логикалық өңдеу нәтижелерін қамтиды. Ал бастапқы құжаттар мен жарияланымдардың өзін жарияланған және жарияланбаған болып бөлінеді. Яғни оған жататын ғылыми техникалық басылымдар, диссертациялар, ғылыми аудармалар, жобалық құжаттамалар, ғылыми техникалық конференциялар, конгрестер, семинарлар туралы ақпараттық хабарламалар. Бастапқы құжаттар дегенге не жатады? Оған кітаптар жатады. Мысалы, кітаптардың 48 беттен артық емес, мерзімді емес басылымдар, брошюралар, мысалға 4-тен көп, бірақ 48 беттен аспайтын мерзімді емес мәтіндік басылымдар, монографиялар, монография деп отырғанымыз бір мәселе немесе тақырыпты жан жақты зерттейтін бір немесе бірнеше авторға тиесілі мерзімді емес басылым. Ғылыми еңбектер жинағы бұл бір немесе бірнеше авторлардың бірқатар жұмыстары, тезистер, әртүрлі ресми және ғылыми мақалалар жинақталған. Және оқу басылымдар деген болады, яғни ғылыми және қолданбалы сипаттағы жүйеленген ақпаратты қамтитын мерзімді емес басылымдар. Ресми басылымдар деген бар, оны сіздер білесіздер, мемлекеттің немесе қоғамдық ұйымдардың атынан шығарылатын. Газет журналдар бар, оны білесіздер. Стандарттар, мысалы стандарттау объектісіне нормалар, ережелер, талаптар жиынтығын белгілейтін және құзіретті орган бекіткен нормативті техникалық құжаттар және патенттік құжаттама деген бар. Яғни жаңалықтар, өнертабыстар және өнеркәсіптік меншіктің басқа түрлері туралы ақпаратты қамтитын құжаттар жиынтығы. Қайталама жаңағы құжаттар мен жарияланымдар деген бар. Оларға жататар анықтамалық, сауалнамалық, рефераттық, библиографиялық болып бөлінеді. Анықтамалық деп отырғанымыз, яғни атай тұрғандай, анықтамалықтар, сөздіктер, теориялық жалпылау нәтижелері, әртүрлі шамалар және олардың мағыналары, өндірістік сипаттағы материалдарды қамтиды. Ал сауалнамалық басылымда да белгілі бір уақыт аралығында белгілі бір тақырып бойынша көптеген бастапқы көздерден алынған ақпараттарды іріктеу, жүйелеу нәтижесі алынған нәтижесінде алған ақпараттар болады. Және келесі рефераттық басылымдар, журналдарда, жинақтарда бастапқы ақпараттың немесе оның бөлігінің негізгі мәліметтері мен тұжырымдары көрсетілген қысқаша
жаңағы презентациясы бар. Библиографиялық көрсеткіштер жарияланған басылымдардың библиографиялық сипаттамаларын қамтиды. Яғни осы жерде библиографиялық көрсеткіштер деп отырамыз деген соны тоқталғым келді. Яғни жарияланған басылымдардың библиографиялық сипаттамаларын береді. Бір белгілі бір тақырып көлемінде болсын, белгілі бір сала көлемінде болсын, сол бойынша жарияланған ғылыми жұмыстардың сипаттамалары. Және жүйелік деген болады. Жүйелік сипаттамалар жіктеу жүйесіне сәйкес ғылыми техниканың салалары бойынша орналастырылған. Мысалға каталогтар бар, кітапханада сіздер жиі кездесесіздер, жүйелік каталогтар дейді. Мұнда сол белгілі бір ғылым салалары бойынша орналастырады, белгілі бір алфавит бойынша орналастырады, кейде белгілі бір фамилиялар бойынша да орналастырады. Сол жүйелік белгілі бір жарияланған басылымдардың ішінде мерзімі бар, мерзімі бар, жүйесі, реті, тізбесі. Және қосымша жарияланған құжаттарға тіркеу және ақпараттық карталар, диссертациялар индексі, карталары жатады екен. Құжаттардың қорларын тәртіпке келтіру үшін кітапханалық библиографиялық классификация деген қолданылады. Яғни бұл да сол құжаттарды тәртіпке келтіруде және мысалы қарап отырсаңдар кез келген ғылыми мақаланың шетінде төбесінде әуақ және нөмірлер цифрлар тұр. Яғни әмбебап ондық классификация дегенді білдіреді. Орысша ұбт дейміз. Көп елдерде бұл қолданылады. Бұл арқылы сол тақырыпты тез табуға болады. Мысалы мақала жазар кезде біз кілтті сөз айтамыз, сол кілтті сөз арқылы сол мақалаға осындай нөмірі беріледі. Яғни ол негізі 10 класстан тұрады, ол әр ғылымның салалары бойынша кестеледі. Енді бағдарламаны іздеу жүйесі деген. Бағдарлама іздеу жүйесі қазір уақытта мынадай берілген бағдарлама жүйесінің кластары қабылдау бекітілген. Бірінші көлемдік бағдарламаның жүйесін орындау, оған жататындар басылым, радио, телекөрермендер мен тағы басқа телекоммуникацияның жеке жүйесі, және байланыс, пошта, жүйе байланысы, телеграфтар. Жүйелік жүйені басқару, мысалға бұл мемлекеттік жүйенің ғылыми техникалық бағдарламасы, халықаралық жүйенің ғылыми техникалық бағдарламасы сияқты бөлімдерден тұрады. Патентті қорғау, құқықтық қорғау деген. Патентті құқықтық қорғау деген және ашылулар мен өнертабыстардың басылымдылығын қорғау мәселелерімен айналысады. Белгілі бір жаңалықтар, өнертабыстар, оларды қорғаумен айналысады патентті құқықтық қорғау. Яғни кез келген ғылыми бір жаңалық немесе өнертабыстың оны патенттеледі. Яғни қорғалады оның құқығы патент арқылы. Өнеркәсіпте қолданылатын ақылы еңбегінің нәтижелері өндірістік меншік деп аталады және ол ашылулар, өнертабыстар, пайдалы модельдер, өнеркәсіптік үлгілер, сауда белгілер және сауда атаулары болып бөлінеді. Пайдалы модель деп отырамыз, бұл құрылғыға қатысты және айқын кеңістік формалары, көлемдері, орналасулар, техникалық мәселелердің салыстырмалы түрде жаңа шешімі. Сосын тауар белгісі деген болады, кез келген тауардың өзінің белгісі болады. Бұл тауарға орналастырған немесе олардың жарнамасында қолданылатын осы тауарды басқа компаниялардың ұқсас тауардан ажырататын белгілері болып саналады. Патенттік ақпараттар құқықтық және ғылыми техникалық негізге ие. Патенттану жаңалықтар мен өнертапқыштарды қорғау үшін қажет. Және бұл патенттер авторлық құқық пен де қорғалады. Яғни авторлық құқық заңмен қорғалады. Өнеркәсіпте қолданылатын ой еңбек нәтижесі өнеркәсіп жекеменшігі болып аталады. Олар жаңалық, өнертапқыштық, пайдалы үлгілер, өнеркәсіптік өнертауарлық белгілер және фирмалық атаулар деп бөлінеді. Өнеркәсіп жекеменшігін қорғау үшін ұлттық патенттік орталыққа өтініш береді. Патенттік құжаттарды әртүрлі елдердің ресми органдары жаңалықтар мен өнертабыстар туралы мәліметтер жариялайды. Сол сияқты патенттік қорларда ақпараттарды іздеу үшін өнертабыстарды зерттеу жүйесін білу керек.
өзінің классификациясы болады патенттік қорларда ақпараттар тіркеу үшін. Халықаралық жіктеу жүйесі сонымен 1954 жылы құрылған. Ғылыми әдебиеттермен жұмыс істеу үшін де орынды дайындау маңызды. Міне бұл жерде айтқым келіп тұрғаны жалпы мынау ғылыми жұмыстарды, ғылыми құжаттарды жүргізуде, қорғауда ғылыми әдебиеттермен жұмыс істеу өте маңызды. Және оқу, оқыған есте сақтау, белгілеу, конспектілеу, реферат жазу, ғылыми шолу, жазу әдістерді онда маңызды болып саналады. Ғылыми әдебиеттермен жұмыс істеу ұйымдастыру дейтін төртінші мәселе бойынша өтетін болсақ, тақырыпты ол қалай жүргізеді? Тақырыпты таңдағаннан кейін әр ғылыми зерттеу ғылыми техникалық ақпаратты зерттеумен қорытындыдан басталады. Ақпаратты іздеу, зерттеу және талдаудың мақсаты тақырып бойынша мәселе күйін жан жақты қамтиды. Ғылыми зерттеудің мақсаты мен міндеттерін негіздейді. Қазіргі жағдайда ақпарат көздері барлық қажетті ақпараттың 95% қамтылған. Сондықтан ғылыми техникалық ақпаратпен жұмыс істеу деген маңызы өте зор. Әдеби ізденісті белгілі бір жоспарға сәйкес жүзеге асыруға кеңес беріледі. Оны ең жалпы түрде келіспей тұжырымдауға болады. Мысалға бірінші мәселе туралы жалпы ақпарат энциклопедияның анықтамалық оқулық көмектерінен аламыз. Одан кейін проблемамен одан әрі танысу үшін табылған сілтемелерді пайдалану қажет. Патенттерді, шолуларды, монографияларды іздеу, олармен танысу, олардың көмегімен табылған түпнұсқа әдебиеттерге сілтемелер қолдану. Келесі реферат журналдарының көрсеткіштерін қолдана отырып жүйелі іздеу, рефераттармен танысу, түпнұсқа шығармалармен танысу. Осылайша тақырып бойынша жұмыс жасай отырып көбірек ақпарат жинауға болады. Бұл ақпаратты тиімді талдау үшін оны есепке алу, өңдеу, талдау әдістерін қолдану қажет. Өңделген ақпараттарды ескере отырып библиографияны жасауға жасалады. Библиография бұл нақты келесі нақты деректерді көрсететін әртүрлі ақпараттық құжаттардың тізімі. Яғни библиографияда не болады? Төмендегідей ақпараттық құжаттар болады. Авторлардың тегі мен инициалы, дерек көздерінің аты, жарияланған орны, баспасы, шыққан жылы дерек көзінің көлемі, бет саны. Библиографиялық тізім алфавитті тәртіпте авторлардың аты жөні бойынша жазылады. Ақпаратты өңдеу оны оқып жеткізбей, есте сақтауға дейін азаяды. Мінекей сонымен бүгінгі мінекей мәселеде, бүгінгі тақырыпта балалар ғылыми құжаттар, ғылыми басылымдар дегенге патенттік құқық, авторлық құқық, жаңалықты патенттеу деген не, библиография деген не, ол қалай жасалады деген сияқты ғылыми басылымдар, ғылыми құжаттар мен басылымдар деген не деген сияқты мәселелерге назар аудардық. Және бұны семинар барысындамен ары жалғастырасыздар. Енді мінекей мындай сұрақтар беріліп тұр. Ғылыми құжаттар мен басылымдар деген не, бағдарлама жүйесін қалай түсінесіз, ғылыми техникалық патенттік ақпаратқа не жатады, авторлық құқық деген не, ғылыми әдебиетімен жұмыс қалай ұйымдастырылады. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.